армысыздар. Менің атым Амина. Жасым 11-де. Мен Астана қаласы дарынды балаларға арналған 2-ші облыстық мамандандырылған мектеп-интернатының 5-ші сынып оқушысымын. Арманым журналист болу. Осы арманымның жүзеге асуына ана мен бала бағдарламасы мүмкіндік беріп отыр. Ендеше, менің хабар арнасындағы бір күнім деп аталатын шағын репортажымды қабыл алыңыздар. Бала бағдарламасының студиясындамыз. Режиссерік аппарат бөлмесі деп аталады. Бұл жерде режиссер, продюсер, шеф-редактор үштігі сүрлімді жасалда. Мен бұл кісілердің жұмысына кедергі келтірмей, осы бағдарламаның қалай монтаждалатынын көрсетейін. Сіздер күнде көріп жүрген ана мен бала бағдарламасының монтаж барысымен танысайық. Сәлематсіздер ма? Жұмыстарыңыз қалай өтіп жатыр. Өздеріңіз жұмыстарыңыз туралы айтып өтсеңіздер. Менің есімім Мадина Кенес. Мен осы ана мен бала бағдарламасының редакторымын, сценаристімін. Мынау қасында отырған Әзімбек бағдарламаның монтаж жөніндегі инженері. Мынау жерде біз түсіріп алған дайын бағдарламаны эфирге тазалап, тексті жағынан, мәтіні жағынан, видео кадрлары жағынан монтаждап дайындаймыз. Редактор отырғаннан кейін бағдарлама толығымен әлі аяқталмайды. Одан кейін біздің режиссеріміз монтажға отырады. Режиссердің жұмысынан кейін бағдарламаның дыбыс режиссері өзінің жұмысын атқарады, ол дыбыстайды осы бағдарламаны. Содан кейін барып бағдарлама толығымен дайын болып эфирге жөнелтіледі. Пікірлеріңізге рахмет. Онда мен түсірілімнің келесі кезеңіне өтейін. Міне, біз студияға да келіп жеттік. Дәл қазір кешкі жаңалықтар басталмақ. Менің жанымда хабар арнасының жүргізушісі Ғани Өтепбайұлы. Ғани аға, эфир алдындағы көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім керемет, обалжу жоқ, тәжірибе бар. Өйткені қазір 30 минуттық эфирге дайынмын. Бүгін жаңалықтарымызда түрлі ақпараттар бар. Ең біріншісі біздің премьер-министріміз Жамбыл облысына барыпты. Одан кейін вице-премьеріміз Ақтөбеде жүрген. Одан кейінгі аймақтардан жаңалықтар бар, спорт жаңалықтар бар. Түрлі еліміздегі және әлемдегі жаңалықтарды қазір 30 минут бойы халыққа ақпарат беріп беретін боламын. Рахмет. Эфиріңізге сәттілік тілеймін. Міне, менің журналист ретінде жасаған ең алғашқы сюжетім де осымен тамам. Телеарнадағы жұмыс барысын сіздерге таныстыру барысында өзім де көптеген мағлұматтар алып, тәжірибе жинадым. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.